Армысыздар аймақтың бас арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Өңірде көгілдір отын тұтынатындар саны көбеймек. Газға қосу қызметтерінің құнын арзандату үшін облыстық бюджеттен 500 миллион теңге бөлініп отыр. Аталған қаржыдан жағдайы төмен отбасыларға да жеңілдіктер қарастырылмақ. Бүгінге дейін Алматы облысында 1 миллион 137 үй табиғи газға қосылған. Көрсеткіш 56%. Қала аудандардағы газдандыру жұмысы жайлы тілші бейнематериалында. Қазір Қарабұлақ ауылының 43 тұрғыны тиімді шарттар арқылы газбен қамтылған. Бірі Алшынбаевтар әулеті мемлекеттік бағдарламамен еш пайызсыз үйлеріне газ кіргізіп отыр. Көмір сатып алу, оны тасу машақатынан құтылғандарына қуанышты. Тартқызғанымыз мөлшері 270 мыңдай шығып отыр. Бұл өте қолайлы. Бұның қолайлысы біріншіден рассрочка деген зат бар. Сол өте ыңғайлы болып тұр біздің мысалы жай осы ауылды жерлерге. 8 айға рассрочкаға созылып отыр. Облыс әкімімізге өте көп рахмет. Оксының үлесі өте көп. Биыл Ескелді ауданында газдандыру жұмыстары қарқынды жүруде. Бұл мақсатта облыстық бюджеттен 1,7 миллиард теңге бөлінген. Жыл соңына дейін 5,5 мың ауыл тұрғыны табиғи газдың игілігін көрмек. 2014 жылдан бастап біз газдандыру саласына 61 миллиард мемлекеттік бюджеттен 12,5 миллиард Қазтрансгаз есебінен және де 14,5 миллиард жеке инвестициялар есебінен қаражат тартылды. Ең басты жұмысымыз биыл облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес облыс әкімінің жаңағы көмегіне байланысты біз биыл Талдырған қаласын газдандыру жұмыстарын бітіріп атырмыз. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында осы жылдың тамыз айында Сарыөзек, Бақанас аудан орталықтары мен Талғар ауданының үш елді мекенінде газ құбырлары тартылады. Құрылыс жұмыстарын аяқтау жыл соңына жоспарланған. Ал Талдықорғанда газдандыру аяқталуға жақын. Табиғи газға 54 мың абоненттің 48 мыңға жуығы қол жеткізген. Бүгінде 13,5 мыңнан астам талдықорғандық көгілдір отынның пайдасын көріп отыр. Көпқабатты сектордағы үйлерді сұйытылған газдан табиғи газға ауыстыру да қарқынды жүруде. Он очень экономичный, хорошо горит, не воняет. Табиғи газға қосылғанымыз өте тиімді болды. Жақсы жанып тұр, иісі де шықпайды. Біздің КСК-да 400 пәтер бар. Бүгінде олардың 320-сы табиғи газға қосылған. Тұрғындар өте қуанышты. Қазіргі таңда Алматы облысындағы 20 ауданның 15-іне газ тартылған. Газдандырылмаған аудандар үшін жобалық сметалық құжаттама жасалуда. Келер жылы облыста тағы 300 мың тұрғын үй табиғи газға қосылу мүмкіндігіне ие болмақ. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Енді елдегі эпидемиялық жағдайға бір тоқталсақ, соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1402 адам түсті. COVID-19 белгілері жоқ 589 тасымалдаушы тіркеліп отыр. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны ел бойынша 84 мыңға жуық, оның 53 мыңға жуығы дертті жеңіп шықса, 585-і көз жұмған. Жасындай жарқ еткен ғұмыр. Бүгін Алматы облысы Талғар ауданының әкімі Жолан Омар өмірден озды. Небәрі 41 жастағы ол осыдан 2 апта бұрын пневмониямен ауруханаға түскен. Жолан Ыбырай ақынұлы 1979 жылы Жамбыл ауданы Беріктас ауылында дүниеге келген. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін заңгер, Қазақ ұлттық аграрлық университетін кадастр бакалавры мамандықтары бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын Кирзавод 1 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде атқарушы директор болып бастаған. Кейінгі жылдары Қаскелең жер кадастрлық филиалының басшысы, Қазақстан Республикасы жер ресурстарын басқару агенттігінің облыстық филиалына жетекшілік етті. Алматы облыстық жер қатынастары басқармасының басшысы болды. 2017 жылдың 1990-ында Райымбек ауданының әкімі қызметіне тағайындалды. Аз уақыт ішінде шекара шебіндегі қайта құрылған Нарынқолды қалыпқа келтіруге барын салды. Нарынқолдың әйгілі картобын өсіріп, алқапты ұлғайтып, элиталық тұқым алуға дейін жеткізді. Іскерлігінің арқасында кейін өңірдегі тағы бір үлкен аудан тізгінін ұстады. Талғар ауданына әкім болған 10 айында көпқабатты тұрғын үйлерді орталықтандырылған жылыту қазандықтарына қосу, көгілдір отынмен қамту ісіне жіті көңіл бөлді. Нәтижесінде Бозторғай, Мелиоратор шағын аудандары табиғи газға қосылды. Жалпы Жолан Омар тірісінде көптен көмегін аямаған ардазамат, ел үшін көтерген туы, жақсылығы, жарқын бейнесі мәңгілік елесінде сақталады. Марқұмның артында 4 баласы мен жары қалып отыр.
Хабарымызды жалғастырамыз. Қамқор жүрек төнгімек. Қапшағай қалалық ауруханасына қамқор жүрек. Мүгедектер қоғамдық бірлестігі әлеуметтік көмек көрсетті. Қайырымды жандармен бірлесіп, тынысы тарылып, өмір үшін күресіп жатқандарға екі тыныс алу аппаратымен 4 оттек алмастырғыш құрылғы жеткізілді. Тағы емделушілерге қажетті дәрі-дәрмектері де бар. Егіз ке мұрындық болған Ләзат Салықова. Корона індет өршіп тұрған сәтте ел болып өмір үшін күресуіміз керек дейді. Ол жасанды тыныс алу аппараты арқылы науқасты аман алып қалуға болатынын айтады. Біз жалпы 631 мың тенге жинадық. Бірден қолдағы бар қаражатқа тыныс алу аппаратын алдық. Қалған парацетамол, градусник сынды емханаға қажеттіліктер. Қолдау көрсеткен азаматтардың көмегін тиісті мекемеге жеткіздік. Я хочу поблагодарить. Біз мүгедектер бірлестігіне алғысымызды білдіреміз. Қазіргі уақытта бір аппараттың өзі адам өмірін құтқаруға мүмкіндік береді. Дегенмен бізге мұндай құрылғылар әлі де қажет. Сондай-ақ балаларға арналған түрлері де қажет. Себебі қазір кішкентай бүлдіршіндерде жиі ауыра бастады. Оларға үлкен баллондармен тыныс алу қиын. Жаханнан бірер ақпарат, індет дес бермей тұр. Бүгінгі күнге әлем бойынша 16 миллион 500 мың адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 653 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысып ақ жатыр. 10 миллион адамды айықтырып қатарға қосты. Өзгеде жаңалықтар келесі топтамада. Ақштағы Джордж Вашингтон университетінің ғалымдары адамдардың коронавирусқа шалдыққанын бірден анықтайтын құрал ойлап тапты. Алтынмен қапталған құрылғы өте жұқа өткізгіштен тұрады. Адамның дертке шалдыққанын білу үшін алдымен детектордың бетіне коронавирусқа сезімтал реагент жағылады. Вирустың бөлшектері детекторға тигенде ол сәулесін өзгертеді екен. Бұл құбылысты телефон камерасымен көруге болады. Бразилия халқы карантин кезеңінде де цирк қойылымын тамашалай алады. Енді тұрғындар өнерпаздар өнерін көлікпен барып көреді. Ол үшін арнайы орын салынған. Жабық ғимаратқа бір мезгілде тек 40 машинаның кіруіне рұқсат. Ал көлігі жоқ азаматтар жалға алуына болады. Билет құны 15-20 доллар шамасында. Айта кетейік, бұл елде көркем өнер галереялары мен фильмдерді де дәл осылай көлік ішінде тамашалауға болады. Әлемдегі ең үлкен әткенше Қытайдың орталығында ашылды. Чунсин қаласындағы аттракцион Гиннестің рекордтар кітабына енген. Кемпір қосақ түсті арканың биіктігі 100 метр, ал мұнара биіктігі 108 метр. Әткеншектің тербеліс жылдамдығы сағатына 130 шақырым. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Жетісулық демеушілер жарап тұр. Жаханды жайлаған індет тұсында жаны жомарт жандар жұдырықша жұмылып азаматтықтарын айқындап жүр. Егізге арқау болғандар Талдықорғандағы тұрмысы төмен 10 отбасын азық түлікпен қамтамасыз етті. Жалпы қайырымдылық қоржынында әр отбасыға бірінші кезекте қажетті ұн, сұйық май, қант, макарон өнімдері салынған. Тіпті санитарлық заттар да қамтылған. Тағам түрлері салынған қораптарды тиісті мекен жайға мейірімді Жетісу фронт кеңсесінің еріктілері жеткізді. Жалпы жастарға қызмет көрсету орталығының еріктілері белсенді. Олар осы аптада демеушілермен бірігіп тұрмысы төмен тағы 20-30 отбасын азық түлік түсіріп бермек. Осы аптаға жоспарлап отқанымыз 20-30 отбасыға көмек көрсету. Енді ары қарайды демеушілер іздеп отырмыз. Демеушілер де өздері бізге шығып, жаңа қолдау көрсетуге әзір екенін айтып отыр. Және де осы пандемиян жаңа қарғын басталғаннан кейін осы қауырт желіміз 404-404 іске қайтадан қосылған болатын. Сонымен қатар осы медицина жағынан болсын, сонымен қатар жаңағы 40-500 теңге жайында болсын. Одан кейін жастарымыздың оқуға орналасу бойынша жаңа ЕГОФ арқылы сон барлығы бойынша колл-центрларымыз барлығы іске қосып, жаңағы кісілер бізге хабарласып, сол бойынша барлық жаңа мекенжайлар тексеріп, азық-түлікпен көмектесіп жатырмыз. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Арнамыздан алыс, жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар.